زاحم أهل الباطل حتى يتبين الحق. العمل بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгін Аллахтың қалауымен Абдул-Хай Лакнауидан рахимахуллаху таала Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбани риуаятымен болған Муатта кітабының шархын оқуды жалғастырамыз иншаллаху таала. Алдыңғы сабақта алған хадисіміз бұл ораза айында әйелімен қосылып қойып аузын ашып қойған адамның хадисі туралы оқыдық, және де сол хадистің дұрысырақ жаңағындай нұсқасын Сахи Бухаридан, Сахи Муслимдан оқыдық, және де сол хадиске байланысты үкімдерді оқи бастаған едік. Сол хадистің ішінен алынатын және де мәселелерді де оқи бастадық. Сол мәселелердің бірі, яғни алдында біздер тамақпен, егерде адам қастанып тамақ немесе су іш қойса, Рамазан айының күндізінде су іш қоятын болса, немесе тамақ жеп қоятын болса, сондай адамның қандай кафарат жасайтынын алған едік, және де сол мәселедегі хилафты талқылаған едік, және де сол мәселедегі дұрысырақ пікірді біз не деп айттық? Ол имам Ахмад пен имам Шафиидің пікірі, және де ол пікірді Ибн Абдул-Бар рахимахуллаху таала қолдаған. Бұл пікір не деген пікір? Бұндай адамға, яғни тамақ жеп және су ішіп қастанып Рамазан айында аузын ашқан адам, бұған кафара жоқ деген пікірді айттық. Неге? Себебі хадистің риуаяты, дұрысырақ риуаяты, Сахи Бухари, Сахи Муслимда келген риуаяты біз оққандай, ол жерде не деп келген? Жаңағы адам әйелімен қосылып қойып аузын ашқан деп келген. Яғни бұл жердегі Муаттадағы риуаят бізге келмейді. Себебі неге? Себебі біз және де бұл екі хадисті біз әртүрлі хадис деп айтуға жағдайымыз жоқ. Неге? Себебі иснад бір иснад, және де біз айттық Муаттаның кейбір риуаяттарында, басқа риуаяттарында осы сахих жолмен келген адам қалай аузын ашты дедік, жаңағындай әйелімен қосылып аузын ашты деп айттық. Және сондықтан біз осы пікірді дұрыс деп айттық. Енді келесі мәселеге көшетін болсақ, мәселе енді әйелімен қосылып қойған адам қалайша кафараны орындайды? Яғни кафараны тәртіппен орындай ма, немесе кафараны тахир, яғни біз айтқан кезде тахир таңдаулы, жаңағы хадисте келген үш нәрсенің қайсысын қалайды, соны орындай ма, немесе тахир, немесе тәртіп па, яғни тәртібі бар ма ол нәрсенің? Яғни бірінші мынау, яғни бірінші құл азат ету, егер жағдай болмаса 2 ай ораза тоқтамастан ұстау, немесе оған жағдай болмаса 60 мискинді тамақтандыру деген мәселе бар. Сол мәселеге келетін болсақ, біріншіден тахир деп айтқан адамдар, яғни адамның бұл үш нәрсе, яғни кафара деген сол күнадан адам тазаруы. Жаңағындай Рамазанның құрметін бұзған, әйелімен қосылып Рамазанның құрметін бұзған адам сол күнәсінен тазару үшін осындай кафара орындайды. Яғни кафараның және де түрі бізде хадисте айтылған. Имам Малик болатын болса, яғни ғалымдар бұл жерде үш пікірге бөлінген. Қандай кафарын тахир жасай ма, яғни таңдап жасай ма, немесе тәртіппен жасай ма деген мәселеде ғалымдар үш пікірге бөлінген. Соның бірінші пікірі бұл имам Маликтің пікірі рахимахуллаху таала. Бұл кісі осы хадисті Муатта кітабында қалай риуаят қылған болса, яғни бұның риуаятында біз алдыңғы сабақта оқығандай ау деп келген. Яғни немесе мынаны жасайды, немесе мынаны жасайды, немесе мынаны жасайды деп келген. Яғни яғни хадистің бұл нұсқасы, Муаттада келген бұл нұсқасы не нәрсеге дәлел? Таңдаса болады деген сөз. Дұрыс па? Имам Малик осы хадистің Муатта риуаятында қалай риуаят қылған болса, солай алған осы мәселеде.
Бірақ біз айттық, дұрысырақ пікір бойынша Бухари Муслимда келгендей, бұл не? Тәртіппен келген. Бұл кафараның жаңағындай құл азат ету, немесе құл азат ету, сосын 2 ай тоқтамастан ораза ұстау, сосын 60 мискинді тамақтандыру тәртіппен келген. Бухари Муслимда алдындағындай оққандай. Имам Малик рахимахуллаху таала бұл өзі тағы да тахир деп айтқан өзінде, таңдау деп айтқан өзінде ол айтады, әл-итаму афдал деп айтады. Бірақ та 60 мискин тамақтандырса, ол жақсырақ деп айтады. 60 мискин тамақтандырса, бұл жақсырақ деп айтады имам Малик. Яғни таңдауы бар. Құл азат етсе болады, немесе 2 ай ораза ұстаса болады, тоқтамастан, немесе 60 мискин тамақтандырса болады. Бірақ 60 мискинді тамақтандыру абзалырақ деп айтқан имам Малик рахимахуллаху таала. Ал оның сүйенетін хадисі бар. Бұл Айша радиаллаху анханың хадисі. Бұл жерде тек қана итам келген. Яғни дәл осы қисса, дәл осы оқиға сахаба келіп пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассаламға келеді де айтады, мен әйеліммен қосылып қойдым, мен құрыдым деп айтады. Сол кезде пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам оған сен 60 мискинді тамақтандыра аласың ба деп айтады. Ол жоқ деп айтады. Яғни құл азат етумен 2 ай ораза ұстау келмеген бұл риуаятта. Сондықтан имам Малик осы хадисті де алған. Осы хадисті алып нал деп айтқан, итам жасау, яғни 60 мискинді тамақтандыру абзалырақ деп айтқан. Бірақ дұрысырақ пікір бойынша бұл хадис мағыналы түрде, яғни Айша анамыз радиаллаху анха, бұл ғалымдар қағида келтіреді. Сол Ибн Қойым рахимахуллаху таала өзінің Задул Маат деген кітабында қағида келтіреді. Айша радиаллаху анха пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассаламның үйінің ішінде болған нәрсені жақсырақ біледі деп айтады. Яғни басқа сахабалар Айша радиаллаху анхамен бірге пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам үйінде болған мәселелерді талқылайтын болса, және басқа сахабалар басқаша айтып, Айша басқаша айтатын болса, Айшаның сөзін осы жерде біз қабылдаймыз деп айтады. Ал егер де сырттағы, яғни еркектер жүретін жерде болған, мысалы сапардағы, немесе басқа мәселедегі оқиғаларды алатын болсақ, ол жерде біз не? Басқа сахабалардың, яғни Айша анамыздың емес, басқа сахабалардың сөзін аламыз деп Ибн Қойым рахимахуллаху таала осындай қағиданы келтірген. Сондықтан ғалымдар бұл жерде имам Маликтің бұл хадиспен шектелуін дұрыс емес деп айтқан. Неге? Себебі оның жаңағы Абу Хурайраның хадисі бар, Абу Саидтің хадисі бар. Бұл жерде ашық анық 3 нәрсе келген. Яғни құлды азат ету келген, және де 2 ай оразаны тоқтамастан ұстау келген, және де 60 мискин тамақтандыру келген. Екінші пікір бұл имам Маликтің екінші пікір. Яғни имам Маликтің бірінші пікір бар, және де не? Екінші пікір бар. Имам Малик рахимахуллаху тааланың кейбір шәкірттері имам Маликтен қандай пікірді риуаят қылған? Имам Малик айтады, тек қана кафара, тек қана не? 60 мискинді тамақтандыру деп айтқан. Кафара тек қана 60 мискинді тамақтандыру деп айтқан. Және де үшінші пікір ол жумхур ғаламдарының пікірі, ол имам Абу Ханифаның пікірі, Суфиян ас-Сауридің, Аузаидің пікірі, имам Шафиидің және Хасан ибн Салих ибн Хай, және де Абу Саур, және де имам Ахмад ибн Хамбал рахимахумуллаху таала аджмаин, солардың пікірі бұл кафара тәртіппен келген деп айтады. Яғни құл азат ету, егер де құл азат етуге жағдай болмаса не істейді? 2 ай оразаны тоқтамастан ұстайды, оған жағдайы жетпесе 60 мискинді тамақтандырады. Және де бұл пікір дұрысырақ пікір. Неге? Себебі хадис ашық, анық Бухари мен Муслимда, және де Зухридің басқа шәкірттері, Маликтен басқа шәкірттері, Ибн Уейна, және Шуайб ибн Аби Хамза, сосын Мансур ибн Му'тамир деп айттық. Бұлар Зухридан бұл хадисті риуаят қылған кезде осылай тәртіппен риуаят қылды деп алдыңғы сабақта оқыған едік, және де бұл пікір иншаллаху таала дұрысырақ пікір. Келесі мәселе. Енді әйелімен қосылып қойған адам кафара төлейді. Бұл жерде келістік, бұл жерде ижма бар деп айттық. Кафараны қалай төлейтін жаңа айттық, талқыладық. Енді кафара төлеумен бірге сол күннің оразасын, қазасын өтей ма, өтемей ма деген мәселе бар. Яғни кафараны орындайды, ал сол күннің оразасын, кафарасын өтей ма, өтемей ма, қазасын өтей ма, өтемей ма, яғни бір күн ораза ұстай ма, ұстамай ма деген мәселе бар. Бұл жерде ғалымдар 4 пікірге бөлінген. Бірінші пікір бұл имам Аузаидің пікірі рахимахуллаху таала. Ол айтады, егерде құл азат ету немесе мискиндерді тамақтандырумен кафараны орындайтын болса, онда қазасын өтейді, сол күннің оразасын қазасын өтейді дейді. Ал егер 2 ай ораза ұстайтын болса,
ол кезде сол күннің қазасын өтемейді дейді, ананың ішіне кіріп кетеді деп айтады Аузаидің пікірі бойынша. Имам Шафиидің Раби деген шәкірті бір риуаят келтіреді. Имам Шафиидің пікірі ол дейді юстахаббул қада, қаза қылу мустахаб деп айтқан. Мустахаб, яғни парыз емес, бірақ жасаса жақсы, яғни ажыры болады деп айтқан. Үшінші пікір бұл имам Ахмадтың пікірі. Бір риуаятта Асрам деген кісі риуаят қылған пікірінде имам Ахмад айтқан ла қада алейхи, ешқандай қаза өтемейді деп айтқан. Және де бұл пікірлер, яғни бірінші, екінші, үшінші пікір ол дұрыс емес пікірлер. Дұрыс пікір ол соңғы төртінші пікір. Бұл имам Абу Ханифаның, имам Абу Юсуфтың және Мухаммад ибн Хасан аш-Шайбанидің пікірі, және де имам Шафиидің пікірі. Оны кім риуаят қылған? Алдындағы пікірді егер де Раби риуаят қылса, мына пікірді Аль-Музани, имам Шафиидің ең үлкен шәкірттері Аль-Музани риуаят қылған. Және де бұл имам Ахмадтың, Абу Саурдың, және де Суфиян ас-Сауридің, және де имам Маликтің пікірі. Олар нағыл деп айтады, қазасын өтейді деп айтады. Кафараны да жасайды, қазасын да өтейді деп айтады. Және бұл дұрысырақ пікір. Неге? Себебі ол сол күннің оразасы бұзылды, сол күннің оразасы оған саналмайды. Сондықтан ол күнді қайтару керек. Келесі мәселе. Адам егерде кафараны адамдарды мискендерді тамақтандырамын деп шешсе, не нәрсені мен тамақтандыру керек? Яғни тамақтандыру дегенде не нәрсе оның жаңағындай кафарасын өтейді? Яғни әр мискенге не беру керек? Не нәрсе, қанша мөлшерде тағамды беру керек? Осы жерде ғалымдар екі пікірге бөлінген. Бірінші пікір бұл имам Маликтің, және де имам Шафиидің, және де имам Аузаидің рахматуллахи алейхим ажмаин. Бұлар нағыл дейді, бұлар әр адам 60 мут дегенді алдыңғы сабақта айттық. Мут деген осы екі қолды осылай ұстау, бір уыс беру керек. Яғни соғ деген нәрсе бар, соғ осындай уыстың төртеуі. Бұлар айтады 60 мут беру керек. 60 мискеннің әрқайсына бір уыс тамақ беру керек. Яғни немесе күріш, немесе жаңағыдай бидай, немесе құртты да беруге болады, немесе құрманы беруге болады. Осы нәрсе жеткілікті деп айтады бұлар. Имам Малик, Шафи, Аузаилар. Және неге? Себебі бұл хадистің бір риуаятында, имам Бухари шығарған риуаятында, және де имам Абу Джафар ат-Тахауи аль-Ханафи шығарған риуаятында қалай келеді? Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллама ана кісіге тамақтандыр деген кезде, ол айтады, мен тамақтандыратын жағдайым жоқ деген кезде, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллам отырғызады оны. Содан кейін бір ыдыс құрма келеді деп айттық қой хадисте. Сол ыдыстың мөлшері келген бір риуаятында. Ол имам Бухаридің сахихында, және де Абу Джафар ат-Тахауи өзінің Мушкил аль-Асар кітабында шығарған хадисте нал дейді би'арақин фихи 15 саан деп айтады. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламға бір ыдыс келеді. Сол ыдыстың ішінде 15 со не бар дейді? 15 со құрма бар деп айтады. 15 со дегеніміз, біз айтқандай со деген ол осындай 4 уыс. Яғни 4-ті 15-ке көбейтетін болсақ 60 болады. 60 болады. Дұрыс па? Сондықтан олар айтады, яғни әр мискенге неше уыстан шығады сол кезде? Бір уыстан шығады, бір муттан шығады. Сондықтан олар айтады, сондықтан біздің пікіріміз осы деп айтады. Екінші пікір бұл Абу Ханифаның және де Суфиян ас-Сауридің пікірі. Бұлар айтады, муддани мин муддин наби саллаллаху алейхи ва саллама деп айтады. Адам әр мискенге 2 уыстан беру керек. Яғни 20 уыс тамақ беру керек екен дейді. Яғни ең кем дегенде осындай мөлшердегі тамақ беру керек деп айтады. Және де олардың дәлелі фидияға қияс қылған олар. Фидияға қияс қылған. Ибн Абдул-Бар рахимахуллаху та'ала 463 жылға айтыс болған, өзінің Тамхид кітабында нақыл деп айтады. Бұл Бухарида келген хадис, қатиун фи мауди'ил хилаф дейді. Хилафты кесіп тастайтын хадис деп айтады. Неге? Себебі ол сахих хадис, және де хадис бар кезде біздер қиясты, аналогияны қоса алмаймыз.
қоса алмаймыз. Сондықтан Ибн Абдул-Бар басқа жерде айтады: "Ва қаулу Маликин ва ман табааху аула лианнаху нассун лианна лайса ма'a насси қияс" деп айтады. Ля қияса ма'a насс деп айтады. Яғни имам Маликтің және соның пікірін айтқан, яғни бірінші пікірді айтады. Сол пікір дұрысырақ дейді. Неге? Себебі бұл жерде ашық анық хадис бар, ал хадис бар жерде біздер аналогия жасай алмаймыз деп айтады Ибн Абдул-Бар. Сондықтан дұрысырақ пікір кем дегенде 60 уыс беру керек, яғни каффараны төлейтін адам әрбір мискинге 1 уыс муд тамақты береді екен. Және де бұл қағида жаңағындай ашық анық хадис бар жерде қиясты қолданбаймыз деген қағида, бұл қағида имам Абу Ханифа рахимахуллаху тағала қолдаған қағида. Біз оны алдыңғы сабақта да айттық. Имам Абу Ханифа рахимахуллаху тағаланың кейбір қағидалары, ол айтады, даиф хадис болатын болса, сол даиф хадисті қиястан жоғары көреді имам Абу Ханифа. Сахабаның сөзін қиястан жоғары көреді. Және де кейбір табииндердің, сахабалардың кезінде фатуамен танылған табииндердің сөзін қиястан жоғарырақ көреді. Сондықтан бұл Абу Ханифаның қойған қағидасы, сондықтан оның қағидасына да бұл бірінші пікір сәйкес болып тұр. Wallahu a'lam. Келесі мәселе: егер де адам, бұл кішкене қиынырақ мәселе, егер де адам әйелімен Рамазан айының күндізінде қосылып қойды, кафарат берейін десе, не құл азат ете алмайды, не 2 ай тоқтамастан ораза ұстай алмайды, не 60 мискинді тамақтандыра алмайды. Жағдай жоқ. Не істейміз? Хадиске қарайтын болсақ, хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям ана адам жағдайым жоқ деген кезде оған дым айтпаған сияқты болып көрінеді. Бірақ расында солай ма, солай емес па деген мәселе. Яғни егерде кімде-кімнің кафаратқа жағдай болмаса, кафара өтемей жүре берсе бола ма, болмай ма деген мәселе. Бұл жерде ғалымдар екі пікірге бөлінген. Бірінші пікір: егерде адамның сол уақытта, яғни сол күнәні жасап қойған кезде, яғни әйелімен Рамазанның күндізінде қосылып қойған кезде, ода жағдай болмаса, не құл азат етуге, не 2 ай ораза ұстауға да жағдай жоқ, не 60 мискин тамақтандыруға жағдай жоқ. Ол кезде сол уақытта оған жағдай болмаса, оған кафара жоқ деп айтады кейбір ғалымдар. Кафара жоқ деп айтады, және ол тек қана истихфар жасайды, Аллахтан кешірім сұрайды, тәубе қылады деп айтады. Бұл пікір имам Аузаидің пікірі, және де имам Ахмадтан келген бір риуаят. Бұл пікір имам Аузаи және де имам Ахмадтан келген бір риуаят. Екінші пікір, бұл адам қарыз болып қалады. Яғни ол кісі жаңағы сол уақытта кафараның бірде-біреуін орындай алмайды, үш нәрсенің біреуін де орындай алмайды. Оның мойнында ол қарыз болып қалады. Кафара қарыз болып қалады деп айтады. Түсінікті ма? Бұл пікір Ибн Шихаб, Мұхаммад ибн Шихаб аз-Зухридің пікірі, және де бұл пікір имам Маликтің, имам Шафидің, имам Абу Ханифаның және де имам Ахмадтың дұрысырақ риуаяты, имам Ахмадтың екінші риуаяты, және де бұл дұрысырақ риуаяты. Және де имам Шафии бұны айтқан кезде ол айтады: "Ва ин кана залика лайса фил хабари ва кана хаза ахаббу илейна ва aqrabu min al-ihtiyat" дейді. Осы пікір хадисте келмесе де ашық анық, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям оған айтпады, сен жағдайың бар кезде ертең кафараны бер деп айтпаса да дейді имам Шафии. Бірақ бұл пікір мен жүрегіме жақынырақ дейді, және де ол сақтану бабынан дұрысырақ деп айтады имам Шафии рахимахуллаху тағала. Түсінікті ма? Енді біреулер айтуы мүмкін, яғни мына жақтың пікірлері Аузаи немесе имам Ахмадтар айтуы, имам Ахмад бір риуаятында айтуы мүмкін, хадисте келмеді ғой дейді. Оған пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтпады ғой, сен не деп жағдайың болған кезде ертең кафараны төле деп айтпады ғой пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям десе. Не дейміз біз? Қалай жауап береміз? Абу Ханифа қалай жауап береді? Имам Малик, Шафии, имам Ахмадтың өзі қалай жауап береді бұл нәрсеге? Бұл нәрсеге Ибн Абдул-Бар жауап берген. Ибн Абдул-Бар рахимахуллаху тағала айтады: сендер қалай
жаңағындай хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам саған жеңілдік келген кезде, жағдай болған кезде кафараны төле деп айтылмаса, дәл солай хадисте сенің үстіңнен кафара құлайды деген жоқ қой деп айтады Ибн Абдул бар. Түсінікті ма? Яғни хадистің ішінде, сол хадистің ішінде пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам ана кісіге айтпады ғой, ертең жағдайың болса да сен болды, сен жағдайың жоқ па? Онда сенің үстінен кафара құлайды деп айтпады ғой деп айтады Ибн Абдул бар. Және де Шейхул Ислам Ибн Таймия рахимахуллаху тағала бұл мәселені қозғалған кезде айтады, егерде ана кісінің мойнынан кафара құлаған кезде, түскен кезде кафара төлемесе болады дейтін болсақ, онда пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламға құрма мен ыдыс алып келінген кезде пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам анаған берді ғой, садақа қыл деп, осыны тарат деп айтты ғой дейді да. Егерде оның мойнынан түскен болатын болса, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам оны айтпас еді. Бұны айтпас еді. Яғни тамырмен, яғни құрмамен келген ыдысты пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам басқа бір фақыр мискиндерге тарап берер еді. Бірақ оған ол нәрсе келген кезде ол ана кісіге берді ғой дейді да, бар садақа қыл, тарат деп. Сондықтан бұл жерден біз аламыз не дейді? Оның мойнынан ешқандай кафара түспеді деп дегенді аламыз деп Ибн Таймия рахимахуллаху тағала өзінің Шархул Мумти деген кітабында, Шархул Умда деген кітабында айтады рахимахуллаху тағала. Яғни бұл мәселедегі дұрыс пікір, кімде-кімнің жағдайы болмаса кафара төлеуге, ол оның мойнында қарыз болып қалады. Ол кісінің мойнында қарыз болып қалады. Келесі мәселе, әйел адам кафара бере ме, бермей ме? Күйеуі олмен қосылып қойса Рамазан айында. Рамазан айында күйеуі әйелмен күндіз, Рамазан күндізінде қосылып қойса, әйел адам кафара бере ме, бермей ме? Бұл жерде ғалымдар үш пікірге бөлінген. Бірінші пікір, егер де әйелі өз қалауымен қосылып қойса, өз қалауымен өзі, яғни күйеуі де қалап тұр, өзі де қалап тұр, екеуі сөйтіп қосылып қоятын болса, ол кезде әр қайсына бір-бір кафара болады. Ал егер де әйел мәжбүрлесе, күйеуі әйел мәжбүрлесе, онда тек қана бір кафара кімнің мойнында болады? Күйеуінің мойнында болады. Және де бұл пікір имам Абу Ханифаның пікірі, және де имам Ахмадтың пікірі, және де имам Маликтің пікірі, рахматуллахи алейхим. Екінші пікір, олар әйелі бағынып қосылса, немесе мәжбүрленіп қосылса да, екеуінің мойнына бір кафара. Яғни күйеуі мен әйелінің мойнына бір кафара, яғни жарты-жартыдан бөледі. Дұрыс па? Бұл кім пікірі? Бұл имам Аузаидің пікірі. Имам Аузаидің пікірі. Яғни ол қалай айтады? Егерде кафара құл азат ету, немесе 60 мискинді тамақтандыру болатын болса, ол кезде әйел мен күйеуі бөледі осы кафараны. Жарты-жартылай бөледі. Ал егер оразамен жасайтын болса, яғни 2 ай ораза жасайтын болса, ол кезде әр қайсының мойнында ораза болады. Яғни әр қайсы 2 ай тоқтаусыз ораза жасайды. Яғни имам Аузаидің пікірі осы. Яғни әйелі бағынса, бағынбаса да, егерде олар кафараны құл азат етумен, немесе 60 мискинді тамақтандырумен жасайтын болса, ол кезде екеуі бөледі. 50-50. Яғни бұл кафараны екеуіне бір ортақ кафара болады. Ал егер де оразамен өтейтін болса, кафарасын 2 ай тоқтамастан оразамен өтейтін болса, онда әр қайсының басында бір-бір кафарадан, яғни әр қайсы 2 ай оразаны тоқтамастан ұстау керек. Бұл Аузаидің пікірі. Үшінші пікір бұл имам Шафиидің және де Зохирилердің пікірі. Бұлар айтады, екеуінің мойнында бір ортақ кафара болады. Қалай жасаса да, яғни құл азат етсе де, тамақтандырса да, немесе ораза жасайтын болса, 2 ай ораза жасайтын болса, екеуінің мойнында бір кафара, яғни екеуі 50-50 бөледі деп айтады. Енді қай пікір дұрыс? Осы пікірлердің арасындағы дұрысы, Аллаху алам, бұл Абу Ханифаның және де имам Ахмадтың рахимахуллаху тағала сөзі, пікірі. Яғни егер әйелі бағынған болатын болса, бағынып өз қалауымен қосылған болса, онда әр қайсына жеке-жеке кафарадан болады. Ал егерде әйелі мәжбүрленген болса, онда тек қана күйеуінің мойнында кафара болады.
және де олар не нәрсені дәлелге келтіреді? Себебі хадисте әйел туралы пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям дым айтпады ғой. Яғни мына жақтағы имам Малик және де имам Шафии және Зохирилер, имам Аузаилар айтады, хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйел туралы дым айтпады ғой деп айтады. Сендер неге бұны сіз қосып жатсыз деп айтады хадисте. Имам Ахмадтар және имам Абу Ханифа рахимахуллаху тағала бұлар қалай жауап береді? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бұл кісіге жауабы түгел дәл сол кісінің жағдайындағы адамдардың жауабы. Түсінікті ма? Яғни дәл сондай жағдайда болған, ол әйел болсын, еркек болсын, бұлардың жағдайы бір. Егер осындай жағдай болатса, бұлардың үкімі бір. Себебі неге? Себебі пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям басқа хадисте айтады, анисау шақайқу риджал дейді. Әйелдер ислами үкімдерде еркектермен тең, еркектермен бірдей. Иә? Айшаның хадисі радиаллаху анха. Және де тек қана бір шариғат бұлардың арасын бөлмесе. Бұл біріншіден. Екіншіден, бұл хадистің басқа риуаятында, имам Дарақутни шығарған риуаятта, әйел мәжбүрленген деген мағына шығатын пайда бар. Себебі бұл риуаятта нағыл деп айтылады, халакту ва ахлакту деп айтады. Халакту ва ахлакту. Яғни пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям ана адам келіп нағыл деп айтады, ей Аллахтың елшісі, мен құрдым және де басқа адамды құрттым деп айтады. Яғни әйелімді құрттым тоже. Әйелімді де құрттым деп айтады. Яғни бұл жерде не алынады? Әйелі мәжбүрленген. Бірақ бұл хадис ақиқатында әлсіз хадис болып есептеледі. Бірақ бұл пікір, иншаллаху тағала, бұл дұрысырақ пікір. Себебі жаңағында айтқандай, басқа хадистерден алынатын анисау шақайқу риджал, және де пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям ана кісі одан сұрамағандықтан ол оған қосымша мәлімет бермеді. Бірақ та әркім осындай жағдайда болатын болса, оның үкімі жаңағы кісінің үкіміндей болады деп айтылады, және де бұл сақтыққа жақынырақ. Wallahu a'lam. Келесі мәселе, бұл егерде кім оразаның күндізінде білместіктен немесе ұмытып әйелімен қосылып қойса, кафара бар ма ондай адам мойнында, жоқ па деген сұрақ, деген мәселе. Бұл жерде ғалымдар үш пікірге бөлінген. Ғалымдар осы жерде үш пікірге бөлінген. Бірінші пікір бұл Абу Ханифа және имам Шафии және Суфиян ас-Саури және Абу Саур және Аузаи, сосын Хасан ибн Салих ибн Хай. Солардың пікірі, олар нағыл деп айтады, ұмытып немесе білместіктен әйелімен қосылған адам үстінде ешқандай кафара да жоқ, қаза да жоқ деп айтады олар. Қазада кафара жоқ дейді. Және бұл имам Ахмадтың бір риуаяты, имам Ахмадтың пікірі, бір риуаятпен келген пікірі. Яғни кім әйелмен ораза күні қосылуға болмайтын білмеген адам, ол нәрсенің болмайтын білмеген адам, бұл нәрсенің үкімін білмейтін адам, немесе ұмытып жасап қойған адам, бұған ешқандай қаза да жоқ, ешқандай кафара жоқ деп айтады. Және олар не нәрсеге қияс қылады? Бұлар ана мәселеге қияс қылады. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадисіне келгендей, кім ораза айында тамақ жеп қойып, су ішіп қойса, білместіктен фақада ат'амаллаху ва сақаху деп келеді. Ондай адамды Алла субхану тағала тамақтандырып қойды да су беріп қойды деп келетін хадиске қияс қылады. Яғни бұл хадистен ғалымдар нені алады? Кім ұмытып су немесе тамақ ішіп қойған болатын болса, бұндай адам қаза қылмайды және ешқандай кафара жоқ, оразасы бұзылмайды деп айтады. Осы нәрсеге қияс қылады. Екінші пікір бұл имам Маликтің пікірі, және де имам Лейс ибн Саад, және де Аузаидің, және де Суфиян ас-Сауридің екінші пікірі, бұлар нағыл деп айтады, қазасы бар ондай адамға, бірақ кафара жоқ деп айтады. Қазасын өтейді, бірақ кафара жоқ деп айтады ондай адам. Бұл және де имам Ахмадтың пікірі, яғни имам Ахмадтан екінші риуаят, және де бұл ханабилалардың арасында Ибн Батта әл-Укбари таңдаған пікір болып есептеледі. Және де олардың тағы да дәлелдері қандай? Алла субханала тағала бұл үмбетке хадисте келгендей ұмытқан немесе қателікпен жасап қойған күнәларды кешіреді. Және де аятта келеді: Роббана ла туахидна бима насина ау ахтана. Ей Раббым, біз ұмытып немесе қателесіп жасаған нәрсеге бізді азаптама деп келеді
аятта, және имам Муслимнің жинағында келген сахих хадисте пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам айтады, Алла субхана тағала айтты, уақад фаалту деп, мен бұл дұғаларыңызға жауап бердім деп айтады. Яғни ұмытып немесе білместіктен жасаған нәрселерді Алла субхана тағала кешіреді деген қағидаға, деген хадистер мен аяттарға сүйенеді бұлар. Және үшінші пікір бұл Атоның пікірі, және де Захирилердің пікірі, және имам Ахмадтың үшінші риуаяты. Яғни имам Ахмад бүкіл үш пікірдің үшеуінде де имам Ахмадтың пікірі бар. Және де маликилердің арасында Ибн Маджишунның пікірі, және де Захирилердің пікірі, олар айтады, қазасында өтейді, кафарасында өтейді. Неге? Себебі пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам мана хадисте, біз өтіп жатқан хадисте, ұмытып жасап қойған адамды, ұмытып жасап қойған адамды қастанып жасап қойған адамнан ажыратпады дейді. Немесе біліп жасаған адамды білмей жасаған адамнан ажыратпады дейді. Сондықтан бүкіліне қаза да бар, каффара да бар деп айтады бұлар. Бірақ та, уаллаху а'лам, дұрысырақ пікір бұл жерде екінші пікір, имам Маликтің, имам Лейстің пікірі, және де имам Ахмадтың пікірі, және де бұл пікірді Ибн Таймия қолдаған өзінің Шарху Ал-Умда кітабында, ол нағыл деп айтады. Ол айтады, яғни қандай пікір? Ондай адамға каффара жоқ, бірақ қазасын өтейді, сол күннің қазасын өтейді деп айтады. Неге? Ибн Таймиядан сұрайды. Неге оған каффара жоқ деп сұрайтын болсақ, ол айтады, егерде каффараны ол сол оразаны, сол күннің оразасын бұзғандығы үшін каффара жасайды деп айтатын болсақ, ол кезде оның қаза оразасы бар ғой, сол күнді өтемей ме дейді. Ал егер каффараны күнә үшін жасайтын болса дейді, мойнындағы күнә үшін жасайтын болсақ, ол күнәға түспеді ғой дейді. Себебі ол ұмытқан адам, немесе білмейтін адам. Білмейтін және де ұмытқан адамның мойнында күнә жоқ деп айтады Ибн Таймия. Түсіндің ме? Және де хадистің өзінде келген адам, пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам келген адамның жағдайы ол ұмытқан. Бұл басқа мәселе. Яғни Ибн Таймия рахималлаху тағала бұл мәселені тәржих қылады. Яғни бұндай адамның үстінде ешқандай каффара жоқ, тек қана қаза өтейді. Баракаллаху фикум. Енді келесі мәселе, кім ораза айында тамақ ішіп немесе су ішіп қойса ұмытып, бұндай адам сол күннің оразасын қаза қыла ма, қаза қылмай ма деген мәселеде ғалымдар екіге бөлінген. Яғни жумхур аималар, имам Абу Ханифа, имам Шафи, имам Ахмад, Захирилер, Аузаи, Абу Саур, Исхақ ибн Рахуя, және де көптеген табииндер болар айтады, нағыл деп айтады, қаза жоқ дейді, қазасын өтемейді. Неге? Себебі жаңағы хадис келген. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам фақад ат'ама Аллаху ва сақаха деп келген. Бухари Муслимде келеді хадис. Бұндай адамды Алла субханаху тағала тамақтандырып қойды да су беріп қойды деген. Яғни бұндай адам қаза өтемейді деп. Және де екінші пікір бұл имам Маликтің және де Раби'аның пікірі, олар айтады қазасын өтейді. Бірақ бұл жерде дұрысырақ пікір жумхур аималардың пікірі, Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафи'ның пікірі. Неге? Себебі олардың сүйенетін анық ашық хадисі бар. Және де бүгіндікке соңғы мәселе, кім Рамазан айында бірнеше рет аузын ашып қойса, қастанып, Рамазан күндерінде бірнеше рет аузын қастанып ашса, не болады ондай адамға? Неше рет каффара, неше рет қаза өтейді ондай адам? Осы мәселеде ғалымдар үш пікірге бөлінген. Бірінші пікір бұл имам Абу Ханифаның пікірі рахималлаху тағала, бұл айтады, егерде ол кісі бірнеше күн әйелімен қосылса, және де бірінші қосылғанның кафаратын төлемейтін болса дейді, кафаратын орындамаған болса дейді, яғни бірінші күн әйелімен қосылды, кафарасын әлі төлемеді. Екінші күн қосылып қойды, кафарасын төлемеді. Үшінші күн қосылып қойды, кафара Рамазанда бәрі. Немесе бір күні қосылды, кафарасын төлемеді, екінші рет қосылды, үшінші рет қосылды. Ол айтады, кафарасын төлемейінше оның мойнында тек бір кафара деп айтады. Түсіндің ме? Егер де кафарасын төлейтін болса дейді, ол кезде кафарасын төледі, содан кейін қайтып қосылып қойған болса, ол кезде оған екінші кафара мойнына парыз болады деп айтады. Ол Абу Ханифаның пікірі. Екінші пікір бұл имам Маликтің және де имам Шафидің және де Лейс ибн Саад, Хасан ибн Солих ибн Хайдың кафарасы. Ол айтады, әр күніне кафара төлейді деп айтады. Әр күніне кафара төлейді. Бір күн төлейді ма? Яғни
бір күн әйелімен қосылып қойды ма, және де сол күнәсінің кафарасын төлемей жатып екінші рет қосылатын болса, тағы да екінші кафара мойнына түседі, үшінші кафара, сөйтіп кете береді. Бұл де имам Малик, имам Шафи және Лейстің пікірі. Бұл екінші пікір. Үшінші пікір ол имам Ахмадтың пікірі. Ол айтады, егерде бір күні бірнеше рет қосылса, ол кезде бір кафара төлейді дейді. Ал әр түрлі күні, яғни бірінші күн қосылып кафарасын төлемеді, екінші күн қосылған болатын болса, ол кезде әр күнге әр кафара төлейді. Неге бұл жерде хилафтың себебі не нәрседе? Ораза айының оразасы бір бүтін ғибадат па, немесе әр күн бір бүтін ғибадат па деген мәселе себеп. Яғни ораза айының 30 күні бар ғой, 30 күн ораза ұстаймыз ғой, сол бір тұтас құлшылық па, немесе әр күн бөлек-бөлек құлшылық па деген мәселе. Сондықтан мына жақтағылар, яғни бірінші, екінші пікірді ұстанатындар, болар нағыл деп айтады. Немесе бірінші пікірді ұстанатындар, Абу Ханифа рахимахуллаху тағала, болар нағыл деп айтады. Рамазан айының оразасы бір тұтас құлшылық деп айтады. Сондықтан не бір кафара жетеді деп айтады олар. Түсінікті ме? Бірақ дұрысырақ пікір бұл имам Ахмадтың пікірі. Неге? Себебі әр күн бөлек-бөлек құлшылық. Әр күн бөлек-бөлек құлшылық. Неге? Себебі біз айтпаймыз ғой. Мысалы, егерде мына ораза айы бір тұтас құлшылық болатын болса, мысалы адам 25 күн ораза ұстап келді де, бір күн қастанып аузын ашып қойды. Біз айтпаймыз ғой, 25 күн қайтарады деп айтпаймыз ғой, себебі ол бір тұтас құлшылық қой. Жоқ, біз айтамыз, бір күн қайтарады деп айтамыз. Бұл ижма. Дұрыс па? Дәл сол сияқты, сондықтан әр күн бізде не бөлек-бөлек құлшылық болып есептеледі. Сондықтан әр күннің кафараты бөлек болады деп айтады. Бөлек болады деп имам Ахмадтар рахимахуллаху тағала айтады. Және де бұл хадистен алынатын тағы да бір кейбір пайдалар. Ғалымдар бір ауыздан не нәрсеге келісті? Егерде адам, мысалы, оразасын бір себептермен ұстай алмайды Рамазан айының, не жаңа сапармен, не аурумен, не басқа себептермен ұстай алмады да, содан кейін соны қаза қылады. Қаза қылу парыз ғой. Қаза қылып жатқан кезде егерде оразасын бұзып қойса, негізі оразасын бұзуға болмайды, қаза оразасын. Себебі ол парыз ораза. Парыз оразаны толығымен толықтыру керек. Алла субхана тағала деп айтады, «Уатиму саума иля лейл» деп айтады. Оразаны толығымен түнге дейін ұстаңдар деп айтады Алла субхана тағала, бұйырған сөйтіп. Сондықтан кімде-кім парыз оразаға кірсе, ол оразаны бұзуға болмайды. Бірақ егерде бұзып қойса, қаза бар ма, жоқ па? Яғни қаза оразаны бұзып қойса, қаза бар ма, жоқ па? Бұл жерде ғалымдар бір ауыздан келсе, бұндайда қаза жоқ деп. Бірақ сол күнін өтейді, себебі ол оразаның Рамазан айының күні. Екінші мәселе және соңғы мәселе ол кімде-кім сол ораза айының қазасын өтеп жатқан кезде, Рамазан айының қазасын өтеп жатқан кезде әйелмен қосылып қойса, ондай адам кафара бар ма, жоқ па деген мәселеде ғалымдар бір ауыздан келсе, ондай адамға кафара жоқ. Бұндай адамға кафара жоқ, бірақ сол күнін оразасын қайтарады. Осы біздің бұл хадистің мәселелері ұзақ болды. Енді себебі хадис осындай мәселелерді қамтиды. Бір хадис осындай мәселе. Біз неше мәселе оқыдық бір хадистен? 10 мәселе оқыдық біз. 11 мәселе оқыдық. Бұл бір хадис осындай 11 мәселені қамтыған, және де ғалымдардың хилафына кірдік. Және де сол хилафтардың арасында Аллахтың қалауымен ғалымдар қайсысын дұрыс деп есептегенін айттық. Осымен болды. Аллаху алям, саллаллаху аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ва атбаихи би ихсанин иля яумиддин.